Білім алушылардың күнделік есебін тексеру. Білім алушылардың күнделік есебін тексеру үшін жоспарлар модуліндегі келісілген жоспар бетін ашып, білім алушылар бөліміне өтіңіз. Ашылған бетте сіздің жоспарыңызға тиесілі білім алушылардың тізімі көрсетіледі. Әрбір білім алушының күнделік есебінің орындалу барысын көру үшін күнделік есеп прогресі бағанын пайдаланыңыз. Білім алушының күнделік есебін толық ашып тексеру үшін күнделік есеп бағандағы көру батырмасын басыңыз. Ашылған бетте күнделік есептің 3 құжаттан тұратынын көресіз. Күнделік есеп, кафедраның практиканы бағалауы, комиссияның практика нәтижесін бағалауы. Бірінші құжат күнделік есепті тексеру. Бұл құжатты білім алушының өзі толтырады. Күнделік есеп құжаты 3 блоктан тұрады. Күнделік есеп, қауіпсіздік ережесі, контрагенттің қорытындысы. Бірінші күнделік есеп блогы PDF форматында көрсетіледі. Оның құрамында білім алушының практика бойынша жұмыс жоспары және әрбір тапсырма бойынша енгізген нәтижелері көрсетілген кесте орналасады. Екінші блок – қауіпсіздік ережесі. Бұл бөлімде білім алушы практика барысында танысқан қауіпсіздік ережелері туралы ақпаратты енгізеді. Үшінші блок – контрагенттің қорытындысы. Бұл бөлімде практикадан өту нәтижесі бойынша контрагент тарапынан қорытынды ақпарат көрсетіледі. Осы 3 блок біріктіріліп жүйеде бір файл ретінде көрсетіледі. Келесі құжаттар кафедраның практиканы бағалауы және комиссияның практика нәтижесін бағалауы. Бұл құжаттарды практика жетекшісі, яғни жоспар авторы толтырады. Кафедраның практиканы бағалауы. Кафедраның практиканы бағалауы құжатын практика жетекшісі, яғни жоспар авторы толтырады. Құжатты толтыру үшін практиканы қорғау кезінде жетекші мәтіндік редакторға білім алушының орындаған жұмысын бағалап, өзінің бағалау нәтижесі мен қорытындысын мәтіндік редакторға енгізеді. Мәтінді енгізіп болғаннан кейін сақтау батырмасын басыңыз. Мәтін сақталғаннан кейін келісуге батырмасы белсенді болады. Құжатты келісуге жіберу үшін келісуге батырмасын басыңыз. Ашылған терезеде жоспар авторы, яғни практика жетекшісі, өзінің аты жөнін енгізіп, құжатқа жеке тұлғаның сертификаты арқылы қол қояды. Қол қою үшін құжат ақпаратын ашып, құжатты тексеріп, қол қою батырмасы арқылы электронды цифрлық қолтаңба арқылы қол қойыңыз. Комиссияның практиканы бағалауы. Комиссияның практиканы бағалауы құжаты білім алушының практика нәтижесін қорғау барысында толтырылады. Қорғау сәтінде комиссия мүшелерінің білім алушының практика нәтижесін бағалауын және қорытындысын практика жетекшісі мәтіндік редакторға енгізеді. Ақпаратты енгізгеннен кейін сақтау батырмасын басыңыз. Мәтін сақталғаннан кейін құжатты келісуге жіберу үшін келісуге батырмасын басыңыз. Бұл құжатта комиссия мүшелері автоматты түрде толтырылуы мүмкін немесе өрістер бос болуы мүмкін. Егер комиссия мүшелері білім алушылар бетінде алдын ала көрсетілген болса, олардың деректері құжатта автоматты түрде толтырылады. Егер комиссия мүшелері алдын ала енгізілмеген болса, әрбір комиссия мүшесін тиісті өрістерге жеке-жеке енгізу қажет. Барлық қажетті ақпаратты енгізіп болғаннан кейін келісуге жіберу терезесінде жіберу батырмасын басыңыз. Комиссия мүшелері құжатқа қол қою үшін жүйедегі хабарлама арқылы өтіп, электронды түрде құжатқа қол қоя алады.